Былтыр өңірдің ішкі саясат саласына бөлінген 1 миллиард 553 миллион теңге толығымен игерілді. Осы қаражат есебінен облыста түрлі бағытта қоғамдық саяси іс-шаралар ұйымдастырылып, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстар орындалған. Биылда бұл бағыттағы жоспарлы жұмыстардың жалғасатынын айтқан басқарма басшысы, қоғамдық келісім мекемесі қызметкерлерінің айлық жалақысы өсетінін де жеткізді. Мерей тойлар, мәдени маңызды шаралар, мемлекеттік мерекелер мен атаулы күндерге орай былтыр өңірде 10 мыңға тарта қоғамдық саяси іс-шаралар өткізілген. Президент сайлауын ақпараттандыру жұмысында Жамбыл облысы республика бойынша алдыңғы шептен көрінді. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде 142 жоба жүзеге асырылыпты. Оның ішінде маңыздысы елді ішкі даудан, сыртқы жаудан сақтау мәселесі басты назарда. Бұл ретте аймақта тұрақсыздыққа алып келу ықтимал жайттар 90 сайын тұрақты түрде зерделеніп отырады. Осының нәтижесінде біздегі қоғамдық саяси ахуал тұрақты. Сұралғандардың жалпы ешқандай өмірлеріне көбісі қанағаттанарлық, бірақ енді аудан бойынша наразылық көрсету негізгі ошақтары бұл бізде әсіресе Байзақ, Меркі, Талас, Сарсу және Тараз қаласында екенін атап өткім келеді. Әлеуметтік зерттеулер нәтижесі бойынша біз осы аудандармен Тараз қаласына жұмыс жүргізу үшін арнайы хаттар мен ұсынымдарымызды жүргізіп отырамыз. Қазір қоғамда халықты толғандыратын мәселелер аз деп айтуға болмайды. Жұмыссыздық, азық-түлік бағасының қымбаттығы, жалақының аздығы, баспана тағысын тағылар. Аталған проблемаларда басқарманың басты назарында. Басқарма басшысы сондай-ақ азаматтық қоғам институттарымен байланыс, ақпараттық саясат, халықпен кері байланыс бағытындағы жұмыстарды баяндады. Есепті кезеңде ақпараттық саясатты жүргізу үшін облыстық бюджеттен 869 миллион теңге бөлінген. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 170 миллион теңгеге артқан. Қуантарлығы, биыл қоғамдық келісім мекемесі қызметкерлерінің айлық жалақысы 20%-ға дейін өсіп, журналистерге қаламақы төленетін болды. Биылғы жылы басқарманың өзінің ақпараттық саясатқа бөлінген қаражаты 1 миллиардқа жетті. Көтерілген мәселе іштегі журналистер ғана жаңағы сол қаржысын төлеу емес, сырттан жазатын бізде көп зиялы қауым өкілдеріміз бар, авторларымыз бар. Сол кісілер жазған мақалаларына, материалдарына ешқандай қаламақы алмаймыз. Деген соң осы мәселені көтеріп қойғанбыз. Бұл мәселені біз алдағы уақытта да, мен ойлаймын, кемі тағы да 10 миллиондай қосып, құдай қаласа, енді 20 миллионға жуық қаламақы төлейміз деп отырмыз жоспарда. Былтыр ішкі саясат басқармасына бірқатар тапсырмалар жүктелгентін, одан бөлек биылда межеленген міндеттер көп, олардың іс жүзіне асырылуы маңызды. Мемлекеттік және ұлттық мерекелерді 2023 жылы атаулы өтетін мерекелер мен атаулы күндерді жоғары деңгейде өткізуді қамтамасыз етуді тапсырамын. Үшіншіден, ағымдағы жылдың қараша айында республикалық инспекциялық топпен Қазақстан республикалық мемлекеттік рәміздерін қолдануы мен пайдалануына жүргізілетін зерделеуге дайындық жұмыстарын күшейтеміз. Биылғы жылға жоспарланған бейбітшілік пен келісім жобасын жаңа форматта ұйымдастыру үшін ұсыныс беруді тапсырамын. Кері байланыс мәселелері бойынша әлеуметтік желілерде көтерілген сын пікірлер бойынша жауапты мекемелер тарапынан жедел жауаптарын беру жұмыстарын жүйелі үйлестіру қажет. Алқа отырысында айтылған ұсыныстар назарға алынды. Бастысы ел тыныштығы. Ардагерлер кеңесі бұл ретте көпшілікті басты құндылығымыз бейбітшілікті сақтауда жұдырықша жұмылып іс қылуға шақырды. Аягөз тілеуханқызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.